Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Азамат Абылқайыр. Ауғанстанның Бағлан провинциясында тәліптерге қарсы күштер қарулы топтармен соғысып, үш ауданда бақылауы алған. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Бірақ әскери қимылдардың қалай жүргізілгені және неше адамның шығын болғаны әзір белгісіз. Кей ресейлік ақпарат құралдары тәліптер айырылып қалған жерлерін қайтарып алғанында жазып жатыр. Еске сала кетейік, тамыздың 18 күні осы елдің бұрынғы вице-президенті Амрулла Салех Панчер провинциясында тәліптерге қарсы күштерді жасақтап жатқанын хабарлаған. Салех сондай-ақ өзін елдің уақытша басшысы деп жариялап, халықты тәліптерге қарсы шығуға шақырған. Кабулдағы Техмазанг ауданында ірі өрт болды. Бұл туралы әлеуметтік желінің біріне сілтеме жасап, Рейтер агенттігі хабарлап отыр. Ақпарға қарағанда шаһардағы хайуанаттар паркіне жақын орналасқаны, қойма отқа оранған, жапа шеккендер туралы ақпар жоқ, өрттің неден тұтанғаны да әзір белгісіз. Израиль Газа секторымен шекарадағы тәртіпсіздіктерден кейін аймақтағы Хамас ұйымның нысандарына әуеден соққы берді. Жапа шеккендер туралы ақпар жоқ, ал Израиль әскерлерінің айтуынша соққы қару-жарақ шығаратын орындар мен қоймаларға жасалған, бірақ палестиналықтар шабуыл босқындар лагеріне бағытталды деп отыр. Айта кетейік, кеше ғана Газа секторымен Израиль шекарасы маңында палестиналықтар шеру өткізіп, еврей жауынгерлермен қақтығысқа түскен. Әскерилердің мәлімдеуінше шерушілер шекарадан сарбаздарға жарылғыш заттар лақтырған, салдарынан қақтығыс болып, бір еврей жауынгермен 41 палестиналық жараланған. Шекарадағы ахуалдың қайта шиеленісіне байланысты Израиль Газа маңына қосымша күштерін шоғырландырып жатыр. Арктика біз ойлағаннан да жылдам еріп жатыр. Мұның соңы жер бетінен адамдардың жойылып кетуіне әкеп соғуы мүмкін. Солтүстік полюске арнайы экспедициямен барған қайтқан жерлесіміз осылай дейді. Айтуынша мұзды өлкенің мекенін ететін жануарлар да шетінеп қырылып жатыр. Соңғы уақытта ағайулар қорек таппай адамдардың мұхитқа ағызған қалдықтарын жеуге көшкен. Мұндай экспедиция тұрақты түрде ұйымдастырылып тұрады. Ресейлік компаниялар бірлесіп, Арктиканы қалдықтардан аршу үшін волонтерларда жинайды екен. Бірақ іріктеу қатаң өтеді. Осы экспедицияға екі бірдей қазақстандық іліккен. Разговаривая с ребятами, которые не первый год уже участвуют в экспедиции. Экспедицияға бірнеше елден волонтерлар барды. Олардың арасында 6-7 рет қатысып жатқандар бар. Солармен сөйлескенімде Арктика біз ойлағаннан да жылдам еріп жатқанын айтты. Мәселен, 2019 жылы мұнда келгенімізде қалың қар жатқан, ал қазір лай батпақ қана қалды. Күн жылынып барады. Бұлай жалғаса берсе, экологиялық катастрофа болуы әбден мүмкін. Өзгеде ақпараттар. Өткен тәулікте ел бойынша 6725 адамнан коронавирус анықталды. Елордада 829, Алматыда 1613, Қарағанды облысында 920. Қазір 523 науқастың жағдайы өте ауыр, оның 249-ы өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Жалпы ел бойынша ауырғандардың саны 736906-ға жетті. Енді екпе есебіне келейік. Вакцинаның бірінші компонентін ел азаматтарының 6.351.000-нан астамы салдырды, ал қос дозасын 4.995.244 адам қабылдап толық вакциналудан өтті. Елордада ауыл шаруашылығы өнімдерінің жәрменкесі басталды. Енді оны әр демалыс сайын өткізу жоспарланған. Індет өршіп қалада эпидемиологиялық ахуал күрт нашарлап кеткенде сауда жасауға уақытша тыйым салынған еді. Қазір енді қайта жанданып отыр. Бүгін Түркістан облысының шаруалары өз өнімдерін сауда сөрелеріне қойды. Нарықтағы бағадан әлдеқайда арзан деп отыр жәрменке ұйымдастырушылары. Цены намного ниже. Мұндағы өнімдер базардағы тауарлардан біршама арзан. Шаруаларға орындарды тегін беріп жатырмыз, сондықтан олар арзанға сатады. Санитарлық талаптар сақталып жатыр. Санитарлық талаптар сақталып жатыр дегенге тұрғындар келіспейді. Саудагерлердің көбі маска тақпаған, тазалыққа немқұрайлы қарайды. Және келушілер сатылып жатқан өнімдердің құны арзандау дегенге сенбейді.
Жаңа оқу жылының басталуына аз уақыт қалды. Енді жоғары және орта кәсіптік білім алушы студенттер жан жақтан жинала бастайды. Олардың көпшілігін жатақаны мәселесі толғандыратын анық. Биыл да індетке байланысты студенттер үйінде санитарлық талап қалай сақталады. Бұл жайлы әріптесім айтады. Бұл студенттік жатақханаға тек дезинфекциялық туннель арқылы өтуге болады. Санитарлық талап сондай. Оқу жылының басталуына аз уақыт қалды. Келесі аптада мұнда бірінші курс студенттері қоныстана бастайды. Жатақхана директоры барлық санитарлық ережелерді қатаң сақтаймыз дейді. Тек бір айдың өзінде санитарлық дәрігерлер, өрт сөндірушілер және білім министрлігінің шенеуніктері осы жатақханаға бірнеше рет бас сұққан тексеру мақсатында. Қазіргі таңда барлық жағдайға дайын, өздеріңіз көріп тұрғандай бірінші орналасуға келгенде студент есіктен ашық бағдарламасы арқылы кіргізіледі. Ашық бағдарламасында егер де жаңағындай көк түс пен жасыл түс болса біз студентті кіргіземіз, ал сары мен қызыл түс болған жағдайда біз студенттерді кіргізбеуге жаңағындай толық мүмкіндігіміз бар. Бұл бөлмелер 4 адамға арналған. Алайда санитарлық талаптарға байланысты бір бөлмеде 2 студент қана тұра алады. Ал егер жатақхана ішінде індет жұқтырып алған адам болса, ол дереу осы оқшауланған бөлмеге орналастырылады. Ол 20 адамға шақталған арнайы орын. Денсаулық сақтау вице-министрі Ажар Ғиният ауру жұқтырған студенттер жатақханадан уақытша шығарылатынын мәлімдеді. Бірінші осы вакцинация жасалған студенттерге де студенттер бана приоритет дейді ғой, берілетін болады. Жатақханадағы жатқан студенттердің ішіндегі ауру адамдарды алдын ала анықтау, оларды изоляцияға жатқызу, сол тәртіптер күшейтілді мына соңғы қаулыда. Вакцинацияланған студенттерге орналасу кезінде басымдық берілетіні туралы ақпарат жатақханада жоққа шығаруда. Бірінші кезекте бөлмелер бірінші курс студенттері мен әлеуметтік осал отбасылардан шыққан балаларға бөлінеді. Жалпы бір ғана Елордалық университеттің студенттік үйлеріне 3000-ға жуық адам қоныстануды жоспарлап отыр. Пандемияға дейін олардың жатақханалары 5000-ға жуық студентті қабылдаған еді. Гүлзия Нақыпқызы, Хабар 24. Батыс Қазақстан облысындағы Жаңақала ауданында биыл 3 білім беру мекемесі жабылып қалды. Атап айтқанда, Бейгемар ауылдық округіндегі плантация бастауыш мектебі жұмысы тоқтатты. Бұған себеп балалар санының күрт азаюы. Елді мекенде небәрі 2 оқушы қалған. Енді олар округ орталығындағы мектепте оқып, жатақханада тұрады. Ал Айдархан және Жаңақазан ауылдары интернатсыз қалды. Қос ғимаратта бұрын 30-40 бала жатса, қазір олардың саны 10-ға да жетпейді. Нысандар бастауыш мектептердің иелігіне берілген. 12 баладан кем болмау керек те бала саны. 7-8 бала, 9 бала болды. Сосын мынадай үкіметтің қаулысына сәйкес келмегендіктен жабылуға тура келді. Ол жерде 2 күн екен. Қалғандар күні бүгін мына сәйкесті жұмысын жасап жатыр. Енді қазір аудан бойынша тек 4 жерде ғана жатақханасы бар мектептер қалды. Плантация бастауыш мектебі жабылады. Енді сол 20 мектеппен оқу жылын бастағалы отырмыз. Ақтөбе облысының Ырғыз ауданындағы Жаманшың кратерінде ғана кездесетін жартылай құнды тастарды шетелдіктер интернетте саудалап жүр. Алымдарының пайымынша бұл бұйымдар аспан денесінің бір бөлігі, сондықтан сұранысқа ие. Ал табиғаттың бұл кереметін сақтап қалу үшін өңірде кенже қалған экотуризмді дамытуға жет. Жергілікті билік қаражат бөліп, қалашық саламын деген кәсіпкерге қолдау көрсетуге де әзір. Сирек кездесетін бұл жартылай құнды тастарды іргедегі Ресейді айтпағанда Германиядан бастап тіпті мұхиттың арғы бетінде тіркелген интернет парақшаларынан да кезіктіруге болады. Иргизиттер мен жаманшынеттер 5000 теңгеден 100000-ға дейін саудалануда. Сұраныста жоғары, қолдан жасалған тайландтық үлгісі де бар көрінеді. Бірақ Ақтөбе жерінен табылған тастардың теңдесі жоқтығын саудагерлердің өзі мойындап отыр. Кейбір адамдар жеке топтамасы үшін сатып алады. Басқалары тылсым күші бар деп сиқырына сеніп іздеп келеді. Кез келген метеориттің энергетикасы бар деген сенім қалыптасқан ғой, сондықтан да емдік қасиеті барына сенетіндер көп. Тырнақтың ұшындай ғана тастарға зергерлер арасында қызығушылық танытқандары некен саяқ.
дәстүрлемес медицина саласының өкілдері ғана. Бағасын шарқтатқаны болмаса, ғалымдар геологиялық және астрономиялық қана құны бар дейді. Кратер ғылыми ортаға өткен ғасырдан бері таныс дегенмен, әлгінге дейін толықтай зерттеу жүргізілмеген. Как предмет добычи, как на уровне руды. Бұл тастарды пайдалы қазба, руда деп айтуға болмайды. Тек ерекше табиғи бұйымдар ретінде қарастыру керек. Заманауи электрондық микроскоптардың жаңа технологиялардың көмегімен зерттеу қажет. Кратерге кез келген жанның еркін кіріп шығып, сөмкесіне толтырып әкетіп жатқаны қынжылтып отыр. Тек қалымдар ғана зерттеу үшін алулары керек деп есептеймін. Ырғыз ауданындағы Жаманшын кратері шамамен миллион жыл бұрын аспан денесінің құлауы салдарынан пайда болған. Ғалымдардың пайымынша диаметрі 400 метр метеорит жермен соқтығысқан сәтте жарылыс болып, қызуы Цельсий бағамымен 1700 градусқа дейін жетіпті. Нәтижесінде жер қыртысы лезде күлге айналып, көкке ұшқан кейбір бөлшектері жаңбырша жауған. Қазір кратердің 7 шақырымдай аумағында жоталар бірлі екілі кездеседі, ал иргизеттер мен жаманшеттер саны күрт азайған, сондықтан қорғауға алып, туристік нысан ретінде ғана қолдану маңызды. Россиядан көп келіп, осы жазғы уақытта көп келіп, осы жерде бірнеше тәулік жатып, осы ашық аспан астында жатып, демалып, энергетика алып кетеді. Сол себептен бұл Жаманшын метеорит кратерінің болашағы өте зор деп ойлаймыз. Енді қазіргі таңда тек қана осы облыстың, республиканың кішкене бір қолдауы өте маңызды болып тұр. Ырғыз ауданында экотуристік бағыт жобасы да әзірленген. Бірінші кезеңде жергілікті және көршілес ауыл оқушылары үшін сапар ұйымдастыруды көздейді. Дегенмен туристік кешен құрылысы үшін қыруар қаржы қажет. Сондықтан инвесторлардың көмегіне жүгінуге тура келеді. Ал әзірге жеке компаниялар тарапынан қызығушылық байқалмай тұр. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе облысы, Хабар 24. Солтүстік Қазақстан облысында жас кәсіпкерлер үшін 200 миллион теңге қайтарымсыз грант бөлінді. Бизнес бастаманы іске асыруға мемлекетті қолдауда көрсетілмек. Мүмкіндікке ие болып, іс бастағандардың ішінде тың идея ұсынғандарда бар, солардың бірі петропавлдық Руслан Мұратов. Ол саңырауқұлақтың қозғұйрық деген түрін өсіруді қолға алған. 30-дан асқан Русланның қозы-құйрық өсіруді қолға алғанына бір жылдан асқан. Бұл істі былтыр пандемия қыспақ қалған тұста серіктесімен бірге бастапты. Бірақ бұрын бағдарламашы болып еңбек еткен жігерлі жасқа алғашқыда идеяны іске асыру оңай болмады. Где семейка плотная, ее нужно прореживать, чтобы грибы выросли, либо они вытянутся и будут маленькие. Русланның бизнес жоспары мемлекеттен қолдау тауып 5 миллион теңге грант бөлінген. Нәтижесінде қажетті құралдар сатып алынды. Бүгінде екі бөліктен тұратын фирманың әрқайсысында 35-40 күнде қозы-құйрық өсіп шығады. Шамамен 6 тоннаға дейін өнім алуға болады. Болашақта кәсіпті кеңейтіп, қосымша жұмыс орындарын көбейту жоспарында бар. Я вообще рад, что это все получилось. Ойымыздың іске асқанына қуаныштымын. Еңбектің нәтижесін көру үшін тәулігіне 2 сағат ұйықтаған кезіміз болды. Әрі қажетті мамандарда тапшы болатын. Кейін жұмыс істегісі келетін жандарды да таптық. Кәсіп бастауға бағытталған жоспарды іске асыру үшін бизнестің жол картасы бағдарламасы аясында қайтарымсыз грант бөлу қарастырылған. Жыл бастан бері солтүстік Қазақстан облысында 9 адам осындай мүмкіндікке ие болды. Оның арасында ұлттық киімдер тігу, жұмсақ жиһаздарды қайта жарақтау және бояу өнімдерін өндіру секілді өзге де көптеген жобалар бар. Солтүстік Қазақстан облысының әлеуметтік-экономикалық дамуын 2025 жылға дейінгі кешенді жоспары шеңберінде жас кәсіпкерлерге мемлекеттік гранттар беруге ағымдағы жылы республикалық бюджеттен қосымша 200 миллион теңге бөлінді. Бүгінгі күні конкурс жарияланды. Өтінімдерді қабылдау ағымдағы жылдың 10-шы табызынан 3-ші қыркүйегіне дейін созылады. Бір кәсіпкер үшін бөлінетін грант мөлшері 2 миллионнан 5 миллионға дейін құрайды. Алайда қайтарымсыз грантқа ие болу үшін қойылатын бірқатар шартта бар. Бастысы ұсынылған бизнес идея ерекше үлгіде болуы қажет және оны іске асыру кезінде жаңа жұмыс орындары құрылуы тиіс. Әнуарбек Мырзатайұлы, Нұргүл Ахметова, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, аман сау болыңыздар.